Армысыздар, эфирде Headliner Weekend. Студияда мен Диана Ахметова осы аптаның айтулы ақпараттарына егжей-тегжейлі тоқталсақ. Алда көретіндеріңіз. Төреғали Төрәлі 27 жасқа толды. Туған күнге кімдер келді? Ұлы дала баласының төл мерекесінде көңілі неге босады? Жүрегім босап, жанарымның жас шығып кетті. Әнші болашақ күйеу баласы Дарханды қалай қарсы алды? Қазақ эстрадасына тағы бір қапқарашқа келді. Нұржан аға ұқсатат, екінші қапқарашқа деген сияқты. Арнаудың әншісі дуэт жазуға не үшін келісім берді? Анико Парвиз Назаровпен бірге бейнебаян түсірді. Енді әнші қай бағытта өнер көрсетпек? Кью-поп па, поп па, той ма, жалпы эстрада бізде кішкентай, барлық өзінше бөлініп баған. Төреғали Төрәлі туған күнін дүркіретіп жасадым. 20-ның жетісіне келген әнші төл мерекесінде өз есімімен аталатын шайдың тұсауын кесті. Өнер иесі үшін баға жетпес сый қандай? Тұсаукесер мен туған күнге кімдер келді? Алып шаһардағы ең қымбат мейрамханалардың бірінде өткен кеш туралы толығырақ келесі бейнесюжетте. Төреғали Төрәлі 27 жасқа келді. Ұлы дала баласы жылдағы үрдістен жаңылмай мерейтойын атап өтті. Атанасы мен сүйікті жары әншінің көңілінен шығу үшін барын салып, зыр жүгіруде. Сондай ақ жұлдызды жанияның арнайы тапсырыспен тіктіріп киген киімдері кешке одан әрі сән бере түскендей, отбасы мүшелері бірыңғай жасыл түсті киім киюді ұйғарыпты. Сонымен бұл кімнің идеясы? Анамыздың сүйікті түсі, пайғамбарымыздың жақсы көретін түсі өткен мұсылман адамдардың осы жасыл түс, жақсы түс болып саналады. Сондықтан өзі бір әдемі көрінетін түс болғандықтан осыны таңдадым. Төреғалидің қос қарындасы ағасына қандай сыйлық дайындап қойған? Шыны керек, сыйлық таңдауда біздің отбасымызда өте қиын. Аллаға шүкір қалаған нәрсесінің бәрі бар, бірақ әлі ойланған жоқпыз сыйлық туралы. Не нәрсе жоқ болса, әкеміз соны сатып беретін. Көлігі, нөмірі бәрі бар. Алла қаласа, үлкен үй соғып жатырмыз. Біз үшін қысқаша айтқанда, соның бәрі сыйлық деп ойлаймыз. Олай болса, Төреғалидің өзінен сұрап білелік. Қандай сыйлық көңіліңізге жақын? Шынымды айтсам, осы 27-ге келіп, көп нәрсені енді түсініп отқан сияқтымын. Ең бағалы сыйлықтардың қадіріне енді жетіп тұрған сияқтымын. Кеше осы жерге дайындыққа кіріп келдім. Әкем жазып жіберіп, қайдасыңдар деп. Күнделікті күйбең тіршіліктегі қат қойын келіп тұрған. Сол осы әкемде. Мен күнделікті қылып көтердім де телефонды. Е, алло деп. Ассалаумалейкум. Туған күніңмен балам деген кезде жүрегім босап, жанарымның жас шығып кетті де. Көп нәрсе түсінген сияқты болып тұрмын ба, сондай өзгерістер бар. Бұл жолы да Төреғали бір оқпен екі қоян атуды көздеген. Әнші жекеменшік мерекесінде өз есімімен аталатын шай маркасын таныстырт. Аталмыш шайдың тұсаукесу мәртебесі айтыс ақындарының атасы Жүрсін Ерманға бұйырған. Айтыс өнеріндегі ұстазы бұл кешке Астанадан арнайы ат терлетіп жеткен. Ай, бәрекелді. Құдай қаласа, төлешінің сауда үшірсін. Құтты болсын. Бір кезде Төреғайдың соғын мен кесіп едім айтыста. Бұл маған арнайы шақырып, мынау кәсібімнің соғын кесіп бір дегесін келіп тұр. Іске сәттейім, жастар жылында жаңа кәсіпке қол созып отқаны Төреғайдың бірыңғай өнерімен кетіп қалмай. Үлкен жетістік деп ойлаймын. Бұған дейін Төре Нұраттыұлының тұсаукесерінде Төреғали әтірдің тұсауын кескен болатын. Бұл жолы шай шығаруды жөн көрген әншіден жанына жақын кәсібін сұрап білдік. Менен анау айтқан кәсіпкер емеспін ғой. Сіздер жақсы білесіздер, бірақ қолдан келген жасаймыз осылай. Мен Қыдыр ағам айтқандай, идея бәріне келеді бірдей. Ол идеялардың ойлап атқан адамдардың ең мықтысы соны жүзеге асырғаны. Негізі иіс судан көрі маған осы жарасым дырақ сияқты. Енді парфюм деген келеді, ол да ол ретімен болашақта. Мысалы Димаш парфюм шығарды деп естідім, оған қатты жарасып кетті.
қайрат шығарам деп жүрсе, оларға кішкен жарасын, маған да жараспай тұрған іштен шығын, болатын шығар. Жұрттың бәрі төреш тасып жүреміз ба деген сияқты. Оның бірақ төреш деген парфюмнің жақында қыздарға арналған түрі шығады. Бірақ мен осы шай жағына кетсем деп тұрмын десең. Ойнап айтам. Бұрын ата-бабамыз шай ішіп отырып, біраз мәселен шешкен ғой. Қазақта да өзі бір сөздер бар ғой, шай ішек келіңіз деген. Сол сияқты бір ойлар келді да, енді шайдың атын қою керек қой. Төреғали, Төреәлі деп қоймаймыз. Ауыл ауылдағы Алла бұйыртса бауырларымыз, ата-әжелеріміз шайды ішіп отырып, ай, төре шай деп отыратын болсын деген ниет бар енді. Тойдың сыйлы қонақтары шайдың дәмін татып, өз бағаларын берді. Қазақ бар болып тұрғанда шайдың саудасы жүреді деп ойлаймын мен. Бестің шайын ішпей келіп едім, содан бірден келе салып шайға кірісіп кеттім, байқап отқан шығарсыздар. Бірден төрешінің шайы төтесінен басқа қарай теуіп, былайша айтқанда жақсы болып, көңілім көтеріліп қалды. Қош иісті, өте дәмді, әдемі шай. Ұнады. Қазақстаннан шықпайтын шай бағасы қарапайым халық үшін қаншалықты қолжетімді? Өте қолжетімді. Барынша біз қолжетімді қылып алдық. Басқа жерден алдыртамыз. Шай екі ай жүріп келеді, келгеннен кейін барып жасалады. Коробкалардың бәрі өзіміз жасаймыз, сырты дизайндерінің бәрін өзіміз жасаймыз. Сол ғана баға, үстіне кішкене жұмысшыларымыздың айлығы бар. Барынша қолжетімді қылып алдық. Ұлы бала даласының туған күн кешінде көп назарын іліккен әншінің болашақ күйеу баласы Дархан Нұртаев болды. Фаризаның сүйіктісіне отбасылық таныстық оңайға түспеген. Спортшы біраз қобалжыған. Тіпті әлі де тарқай қоймаған толқуы кеш барысында да байқалып тұрды. Ал төреш қарындасының таңдауын қалай қабылдады екен? Мен күйеу баламды Қазақстанның тұңғыш чемпионы екен. Джиу-джитсудан Қазақстаннан шыққан тұңғыш чемпион екен. Оны мен анау интернеттен бірден іздеп отырып, сөйтіп көріп қоймасын бар ма? Ей, ұят болды ғой, тұңғыш чемпион. Оны байқамаппыз ғой. Бірінші амандасқан кезде, сен бері кел, сен ары жүр, сен бері жүр деген сияқты біздің қазақ байшылымызды салып жүрсек, ол кәдімгі менен де беделді азамат деген. Иә, тойлар Алла қаласа болады. Ата-аналар барлығы өздері келісіп, ойласып, Аллаға шүкір бәрі жақсы. Төреғали Төреәлі өзін шайқор қазақтың қатарына қосады. Бұл тұста өнер иелерінің де ойын білдік. Шайды қаншалықты жиі ішеді? Айтысқаннан көрі шай ішкендер көп болатын ақындар бар да, кейде айтыс ұлымыз кетіп шай ішіп отыра беретін ақындар бар терлеп. Шай, айтыс, жүрсін аға барлығы қазақ егіз ұғымдар ғой, бір-бірінен ажыратып алуға келмейтін. Кемпірдің баласымын, шай ішіп үйренген. Шай қызыл қою болмаса ренжіп қаламын. Шайды кішкене маңдайыңды жыпсып шай ішіп ішіп жіберсең, шынында да қаламың жүре береді. Сүйсінеміз, қуанасың, жаның жай табады. Шай ішсең оның жай деген ғой. Баяғыда бір КПСС-тің съезінде Чевернадзе айтып еді. Если чай не пьешь, откуда сил наберешь, деп. Олар да біледі екен қадірлі. Сондықтан біздің халықта мынау жаңа кәсіпке бейім беріп қойдыр ғой. Шай ішпейтін қазақ жоқ онда. Ақ шай ішсін, көк шай ішсін, қызыл шай ішсін. Соның бір саласын дамытуға қосқан Төреғалидың үлесі ғой, құтты болсын. Тәуелдім. Тәуелдім, шай ішіп қалай, бір мен де бір қазақтың баласымын ғой. Таң атпай шай ішем, қоюлау сүтпен. Ал кейін кезде түстіңгі астын қалай, майлығына байланысты көк шайға да өтіп кетеміз бар. Кейде-кейде Ташкент шай, өзбекше шай түр-түрін ішем. Енді басты қой қазағымыздың қара қой шайын ішем. Әкеміз сағаттап отырып іше береді. Бұрынғы заманның адамдары негізі қазақ, жалпы қазақ халқы шайқор адамдар көп қой, соның қатарына өзіміздің әкеміз кіреді. Сондықтан да осы шай шығару бизнесі әкеміздің шай құмарлығынан басталды деп айтсақ та қателеспейміз. Шайды жақсы көретін қазақтың біріміз, оны жасыра алмаймыз. Кезінде мен онша бұрын шай ішпейтін едім студент кезімде. Айта берейін бе бата? Жаңа бір жыл академический алып қалдым да, бір сәл бұзықтық істеп, тентектік істеп. Сөйтіп ауылға бардым. Мамам шайқор, бүкіл ауылдағы жағы папам бар, мамам, папам бар, үйдегі бауырларым бар, бәрін жұмысқа шығарып саламыз да, мен үйде жатырмын енді. Бір жыл академический алып, үйдің шаруасымен айналысып. 5 литрлік үйде үлкен самауырым бар. Соны ғани қой дейді, бәрін жұмысқа шығарып саған екен. Соны қойғаннан кейін соны тауыспай екеуміз тұрмаймыз, мамам мен екеуміз. Әнші Медеу Арынбаев отандық өнім болмаса да, шетел шайының қазақ брендімен шығып жатқанының өзі жетістік деп біледі. Отандық өнім арқасында болсын, мен арқасында құптаймын. Отандық өнім, бұл осы кез келді. Біз қазақ халқы өз өнімімізге бет бұруымыз керек.
үйренді жирен. Алдыңғы бір бастама осы болу керек. Арғарай Құдай қаласа басқа да өнімдеріміз осылай-осылай алға бет бұрымыз керек, алға басымыз керек. Кеш тізгіні белгілі әзілкеш Нұрбұлхан Шараповқа жүктеліпті. Төрештің қуанышты күніне ортақтасу үшін ет жақындары мен қазақ эстрадасының қаймақтары түгел жиналған. Халықтың қалаулысы Төреғали. Бауырым, балам десем де болады. Туған күн екен. Алдын ала осы аға көке деп адам сыйлағанның құлы ғой. Аға көке деп хат сыйлап қояды. Бір ауыз лебімді айтып, құттықтау айтып келуге келген. Құтты болсын. Біріншіден Төреғалиымыздың туған күні құтты болсын. Ең бастысы денсаулық, жасына жас қосыла берсін. Аларшың алда. Бауырым, еңбегің еленіп, халқының қалаулы азаматтарының бірі де бірегейі бола беруіңе тілектеспін. Туған күнің құтты болсын. Мына жасап жатқан ісіңнің Алла Тағаланың берекесін берсін дегіміз келеді. Ақ тілекпен басталған кештің соңы өнердегі достарының концертімен аяқталды. Айдана Құрманғали, Руслан Хасанов, хедлайнер Уикенд. Таң қалмаңыз, Қазақ сахнасында бұдан бұлай екі қап-қарашқа өнер көрсетпек. Ән әлеміне түрлі байқауларда бақ сынау арқылы келген жас әнші эстрадалық ән өнерінде өз есімін қалдыруды көздейді. Алғашқы продюсермен жұмысы сәтсіз аяқталған өнерпаз өнерге деген қадамын жаңа леппен бастамақ. Сонымен біз сөз етіп отырған кейіпкер кім? Соңғы 4 жылын шоу-бизнеске арнаған жас продюсер Тимур Бақтыбаев жаңа жобаны қолға алды. Бұл жолы топпен емес, жеке дара әншімен жұмыс жасауды жөн санаса керек. Осылайша Тимур эстрада әлеміне екінші қап-қарашқаны шығармақ. Әрбір істің өзінің бір қайырым болады. Ешқандай үйретпей бұрыннан тәжірибесі бар әншілер болатын болса, мен сондайлығына қараймын. Егер де жаңадан дым білмейтін, өзін сахнаға түсе алмайтын әнші болатын болса, ондай әншімен кім жасағысы келеді? Қиын болады. Осы тұста продюсердің жолы болды деуге келетін шығар. Себебі Райымбек Сатыбалды бірнеше ән байқауларына қатысып, өзін шыңдаған әнші. Десе де эстрадалық вокал бойынша кәсіби білімі бар Райымбекке өзін таныту әсте оңай болмаған. Әншілік өнер бойына ата-анасынан дарыған жігіт бұл жолда талай сүрінеді. Алайда өзінің өнерге деген адалдығы таңдаған жолдан адастырмаған. Өз басым ойлайтын қаншалықты адамның өзіне байланысты да жай-жай қарай салады, мысалға бірақ дауыстары мықты. Мен бірақ ондай емесім де, мен кішкентайымнан тәрбиеленген адаммын да мен өнерге. Өйткені әкем де сөйтіп тәрбиелеген мен. Ақпын да мен өнерде, мен тазамын да, мен оған берілемін да. Бұл жол ғой енді, мен жолым бұл. Осындай болып тұр да, осындай болу керек, мен соларды көру керекпін деген сияқты. Бағым жанар енді. Тоқтамаймыз, бұйыртса әндер жаздық, іріктеп таңдап тұрсап, қайсын қайтысынан кейін шығарамыз деген сияқты. Жаңа продюсермен шығармашылығын шыңдауға мықтап кіріскен Райымбек дебют дуэт жазып, бейнебаянында таспалап үлгерді. Сюжеттік желіге құрылған ән баян «Өмір сынағы» деп аталады. Өмірге жылау үшін келмеді. Өткінші өмір сынағы, сабырыңның сорақ саңғардаудай еңселі төзіп шыдасын биік ұстап еңсені сөнбе шырақ адастырма жол сені. Өмір жайлы, өмірдің сынақтары жайлы. Әні Нұрдәулет деген досымдікі, Нұрдәулет Шымболатов дейтін сөзін жазған Асылбек Құрманов. Клип осында түсірілді, Алматыда түсірілді, Алматының шет жағында түсірілді. Рассветте түсірдік, өте әдемі болды, күшті болды. Түсіріп жаттық қой жалпы, бастадық, бастаған кезде андай құстар ұшады ғой бүйтіп, көп болып. И солай ұшып келе жатыр екен де, мен ол андай живой реквизит болып қалды да маған, ол андай әдемі ғой енді, артымда құстар ұшып жүр, еще әнді өмір жайлы деген сияқты. Құстар келіп, сол біздің жанымызға қонды.
кеткен жокпуз кеткенче сол жерде жүрдүк да солар менен неше түрлүү кадрлар жасадык эң кызыктуу сол болду мага алла таала өзү берип турган сыяктуу болуп да осу маш деген сыяктуу сәтті шыққан туынды талайдың талқысына түсті оған арнаулық нұржан керменбаевтың төбе көрсетуі негіз болса керек әні мен әуені үйлесім тапқан дуэт қалай пайда болды керменбаев қалай келісім берді ол әнді нұржан ағаға да маған да жіберген ғой жаңағы композитор бала бір уақытта и мен жаңа композиторға айтып қойдым да мен күте тұршы мен қазір мына ән ұнап тұр маған біз аламыз деген сияқты сөйтсем нұржан аға да ар жақтан айтқан екен да ол балаға мен аламын болды деп мен нұрдәулет деген жаңағы композитордан не істейміз не болып жатыр деп сосын мен бірден бүйтіп ойлап тимур ағамен ақылдасып бірден нұржан ағаға звондадым нұржан аға дуэт жасақ қалай болады деп ол бүйтіп деп түсінбей қалды да давай давай қазір звондаймын деді да в общем біраздан кейін звондап давай жазайық дуэт жазайық деп ойланып барып сонда әнді бөлісе алмағандықтан құрылған дуэт болдыңыздар ма жоқ бөлісе алмағандай емес мәселе жалпы нұржан ағамен біз вкусымыз сәйкес та ұқсаймыз жаңағыдай әнде бірдей әндер тыңдаймыз қатысқан проекттерімде мені көбісі енді нұржан аға ұқсатады екінші қақпарашка деген сияқты нұржан ағамен біз баяғыдан бауырлық қарым қатынасамыз да сосын бір нұржан аға өзі де бір жағынан көмек болсын саған деген сияқты жолың жеңілдеу болсын деп дуэт жазып сөйтіп бірінші клип сөйтіп бірге дуэтпен шығарып отырдық сонымен экран алдындағы шынайы райымбек пе әлде жай ғана образ ба жоқ шынайы осы ұқсаймыз осылай білмеймін нұржан ағамен де танысқан кезде ол кісі де таңқалған болатын кәдімгідей ұқсайсың ғой деп білмеймін енді табиғатымыз ұқсайды да бірақ өнер жағынан қатты былай ұқсай қоймайды тембрларымыз нұржан ағанікін бәрібір бөлек қой ол кісіні қанша қайталасаң да ол болмайды да жанрда енді қатып қалған жанр жоқ былайынша енді келе беретін сияқты барлық бағыт ең бастысы әйтеуір жүректен шығып былай таза болса болды ғой барлығы алайда алдағы уақытта имиджіңіз өзгеруі мүмкін бе телевизордан көрген адамдар арықтамайсың ба деген сөздер де болды да андай өзім ойлаймын да жалпы барлығы арық бола берген болмайды ғой мен өзімді осылай неткім келеді да өйткені мысалы өнердегі ағаларымыз айтады да мен жаңағы проектке қатысқан кезде сен осылай кайф өзіңе осылай жарасады деп осылай әдемісің сенің фишкаң осы дейді да енді фишка деп оны да былай кете беруге болмайды да жоқ образ өзгереді арықтаймын ғой негізі қазір енді отырып жатырмын тағы сонымен қатар райымбектің продюсері тимур бақтыбаев кино саласында бағын сынап көрмек екен бүгінгі продюсерлік мансабы кино өнеріне деген қызығушылықтан туындаған көрінеді үш жылғы арманымды енді қазір орындап жатырмын аллаға шүкір киномызды түсірдік монтаж жүріп жатыр жақсы енді комедия қылып түсірдік қазір халықтың сұранымы сол ғой комедия романтикалық комедия ішінде ойыншылары бана актерлары жахан отарғалиев деген актерларымыз бар гүлнара селбаева квнчисі дина тасболатова ернар сакупов деген сияқты жақсы жақсы актерларымыз бар ішінде ойнайтын қазір ақшаң болса ғана алақанда сорпа қайнайтын уақыт екені жасырын емес бұл тұста атыраудың тумасы жоба шығынын қалай өтемек деген сұрақтың туындайтыны анық әрине қаражат ол да керек олсыз болмайды қаражат өзімізден шығады бұл жерде бір аспаннан біреу бере салмайды кино түсіремін деушілерге қазірден бастап ойлану керек қаражат жағынан да таныс тамырлар жағынан да опыт деген керек ондайға тағы да бір продакшнмен бірлесе жасап жатырмын назым ханым дейтін бір продюсер бар қаржыдан бөлек тәжірибе тағы маңызды мақтабаев продюсерлік қызметке оңай жолмен келмегенін айтады мен қазір айта алмаймын бана мен деген продюсерлерімнің қатарындамын деп баян алагөзова бар алуа қонарова бар мен білетіндерім енді жақсы ұзақ 10-15 жыл болған продюсерлер ғой енді олар болу үшін бір уақыт керек деп ойлаймын ең бірінші жыл деп айтқым келеді себебі мен ешкім танымаймын ол кезде бірақ мен сол бірінші жылымды бекерге кетіргендей сезінемін да өзімді содан кейін екінші жылы ньютон тобын өзім қол астыма алғаннан кейін бір жұмыстар жақсы болып көрініп өзімді бір продюсер ретінде сезініп ньютон тобының тарап кеткені белгілі ал бүгінде кюб-поп әншілері мен экс-продюсердің қарым қатынасы қандай араласамыз иә осы жақында ньютоннан отти деген бала хабарласты қал жағдайымды сұрап жаңа бастамаларыма сәттілік тілеп телефонмен сөйлескенбіз енді басқалары смит өз жолында қазір өлең айтып жатыр аким өзі де бір жеке творчествомен айналысып өлеңдер жазып былай орысша бағытына бейімделіп кетті шыңғыс әзірге енді білмеймін бимен айналысып жүр деп естідім
Тимур Бақтыбаев Ньютон топына продюсер болған кездегі қателігін жаңа жобада қайталамауға тырыспақ. Әйтсе де Тимур қолға алған жаңа жобасына нық сенімді. Тіпті Райымбекпен ұзақ мерзімге келісім шартқа отырған. Сан рет сүрінсе де сағысын баған Райымбекке сәттілік серігің болсын дейміз. Айдана Құрманғали, Азамат Мадияров, Headliner Weekend. Анико есімімен танылған кью-поп орындаушысы Парвиз Назаровпен дуэт жазып, жаңа бейнебаянның тұсауын кесті. Сондай-ақ әнші енді Арман Қоңырбаевпен бірге жұмыс жасайды. Жас орындаушы эстрадаға қарай бет бұруы мүмкін бе? Арман Қоңырбаев өзі неге кью-поп әртісі деп санайды? Әріптесім Айгүл Есімбек біліп қайтқан болатын сюжетке кезек берсек. Осы аптаның басында эстрада әншілері мен кью-поп өкілдерінің басы қосылған ерекше кеш өтті. Бұған Анико мен Парвиз Назаровтың бірлесіп жасаған туындысы себеп болса керек. Қос орындаушы осыдан 21 жыл бұрын жарық көрген «Крестная мать» әнін қайта жазып, тіпті бейнебаян түсіріп үлгерген. «Крестная мать» деген өлең, менің өскен өлеңім деп айтуға да, кішкентай кезімен тыңдаймыз. Кезінде, мысалы, «С каждого утюга» дейді ғой, сіз үшерлі етіп есіне. Бұл өлеңді жаңартып жатырғасын, жаңа дем беріп жатырғасын, жаңа звучание, жаңа дыбыс беріп жатырғасын, бұны халық білсін деп, журналистерді, өзіміздің және де достарымыз бар жұлдыз арасында, достарымыз бар медиа личности, солардың барлығы бізді қолдап, қашан шығады бұл клип, қашан шығады бұл клип деп қоймағасын. Өзіңді кішкентай кішігірім шара жасадық бүгін, соны презентовать еттік деп ретті. На презентации их клипа, дуэта «Крестная мать» Парвиз Назаров и Анико. Ең алғаш осы «Крестная мать» деген менің анама қатты жақсы көретін әнім болған. Әне де ол бейнебаян 1998 жылы шығарылған болғаннан кейін анама осы өлең қатты ұнайды. Сол себептен осы өлеңді осы жаңа тыңдармандарға, жастарға тыңдағысын қалады. Сол себептен осы Парвизбен мен түсірген түсіріп жастарға, жаңа толқынға тыңдатылуға. Сол себептен осы ой болған болады. Мен жалпы ескі дүниені жаңартып өткенді ақтарғанды ұнатпаймын. Оның үстіне «Крестная мать» бейнебаяны осыдан 21 жыл бұрын шықты. Бейнебаянды қайта жандандыру идеясы толығымен Айнұр Жұмаштікі. Ол менің жұбайым әрі продюсерім Әлиямен кездесіп осы мәселені талқылаған екен. Сосын Әлия маған келіп айтты, мен бас тартпадым. Ал бүгінгі күн соның нәтижесі деп ойлаймын. Бірнеше ұрпақ тыңдап, жүректерде жатталған дүниені қайта қолға алып, жаңғыртып шығару батыл қадам десек артық айтпағанымыз болар. Ал бейнебаянның халыққа берері алғашқы нұсқасынан кем түспеуі тағы бар. Өлең шыққан кезінде бірінші мен жазылып, студияда сөйлейміз барлығы жазылған кезде мен қобалжыдым, өйткені бұрын халық бұл өлеңді жаттап алды. Халық кішкентай кезінен бұл өлеңді бір поколение емес, екі-үш поколение өсіп кеткен барлығы біледі. Обычно ремейк жасаған кезде ой, намайды, халық қабылдамай қалады, өйткені жаңа бағымда жасап бәрін бүлдіріп жіберді деп айтады. Содан қорықтым мен біріншімен. Сондықтан біз өлеңді алғаннан кейін тыңдап көріп, мен өзім бұл өлеңнің фанаты деп айта аламын. Сондықтан маған ұнағасын жерде және біздің бүкіл Парвиздің өзіне де ұнады, Айнураға, Куманиконың өзіне де қатты ұнады. Сондықтан біз бұған клип түсіруді шешім қабылдадық. Бір ай дайындық жасалып, 6 күн түсірілген бейнебаянға 70-ке жуық адам жұмылдырылған. Кішігірім кино ма дейсіз? Көрсетілімге келген көрерменнің ыстық ықыласы мен жүрегі жұмсақ жандардың көз жасына қарап, түсірілім алаңында төгілген тердің ақталғанын байқауға болады. Бейнебаян көңілден шықты, даже біздің лидер жылап та алды арасында. Қатты әсерлі болды. Бұл клип өте ерекше болды, себебі красочный емес, бұл киношный болды да. Сонысымен өте қатты жүрекке әсер берді. Кешке келген көрермендердің реакциясына қарағанда бейнебаян ұнаған сияқты. Көп адам жылап отырды. Бұл біздің жасаған жұмысымыз халықтың жүрегіне жетті деген сөз. Аура өте қатты ауыр болды клиптің барысында да. Клип түсіріп болғаннан кейін барасың ұйықтайсың. Басқа ештеңе істеуге уже көңіл күйің болмайды, көңіл күй қатты түсіп кеткен болады. Анасы, әкесі қайтыс болып, оның крестная мамасы тағы қайтыс болған, одан да қатты әсер етті.
Бұрын теңіз тобының жетекшісі Жұмабек Смайловпен жұмыс жасап, кюпоп орындаушы ретінде танылған Аниконың қазіргі продюсері Арман Қоңырбаев. Сонда Джума Аникодан бас тартты ма, жоқ әлде Анико басқа продюсермен жұмыс жасауды жөн санады ма? Аникодан ешқашан да бас тартпаймын. Дегенмен біз деген Арман Қоңырбаевпен екеуміз отырып, және де Аниконың мамасы да бар бұл жерде, бәріміз бірігіп бір шешімге келдік. Арманның продюсер ретінде Арманмен жұмыс жасап көрейік деген өзіміздің арамыздан шыққан ой болды. Сондықтан, бірақ мен бұл жерде Арман екеміз бірігіп жұмыс жасаймыз деп айталамын. Осыдан бір ай бұрын осындай шешім қабылдадық. Мен Аниконың официальный продюсерімін. Осындай маған ұсыныс, продюсерлік центр бар. Сол жерден ұсыныс жасалды. Осындай Аниконың жеке продюсері болуға мен оған келістім. Өйткені Анико өте талантты қыз, және де жасы 17-те ғана, әлі көп нәрсе байытқан кезде лепит етуге болады. Жұма өзінің қолынан келгенше барлығын жасады. Бірақ енді ары қарай мүмкін тәжірибе жетіспеді, мүмкін Жұманың өзі басқа бір бағытты өзін сынағысы көргісі келетін шығар басқа жобада. Әрі қоймайды, бүтуге болмайды. Деп кедергі болса да ойлама. Бұл жоба жеке продюсер ретінде, официальный продюсер ретінде менің бірінші жобам, бірінші проект жаңағы Анико. Бұрында мен Мистериенс тобымен жұмыс жасадық. Біз барлығына белгілі ғой, бірінші 3 жыл Мистериенс продюсермен жұмыс жасадық та, қалған 7 жыл өзіміз. Сол кезде біраз тәжірибе жинадым, одан кейін барып біздің Аша менің жаңағы жарыммен бірге дуэт жасадық, оны да барлығын өзім жүргіздім. Былай айтқан кезде мен өзім қалай әнді және де әртісті қалай хит қылуға деген жолдарын білем, оған қорықпаймын айтуға, өйткені біраз әндер, біраз жұмыстар жасалды. Енді сол мен негізінде өзім тәжірибем бұрыннан бөліскім келді. Өзіңіз эстрадалық бағытта ән салып жүріп, кюпоп әртісіне продюсерлік етуді қолға алғаныңыз қалай деген сауалымызға әнші былай жауап берді. Кюпоп деген ол не? Жалпы сонан бастайық. Кюпоп деген қазақ поп музыкасы. Иә, олар өздері бөлініп алған. Егер де музыкасына қарайтын болсақ, ол жай ғана поп музыкасы. Музыкасы ешқандай ерекшелігі жоқ. Бірақ кейбір топтар өздерінің жаңағы түр келбетіне байланысты, олар барлық жаңағы сахнада жүре алмайды. Шындықты айту керек қой, жүре алмайды. Ал мысалы қыздар, кюпоп проекті қыздарды айтатын болсақ, олар жаңағы барлық басқа да бағыттарда жүретін әншілермен бір сахнада өнер көрсетеді, кюпоп әншілермен де бір сахнада өнер көрсетіп жүреді, да? Ал кейбір топтар олай үйтіп жүре алмайды. Менің түсінігім бойынша кюпоп деген ол не? Кю деген қазақ поп музыкасы. Сол үшін біз бұл жаңағы кюпоп шықпай жатып, біз қазақтың поп музыкасында болғанбыз бұрыннан. Мен 19 жастан ән айтып жатырмын, мистерен сол 19 жастан қазақ поп музыкасын жасадық. Сол үшін мен оны мыналарға кіремін или кірмеймін деп айта алмаймын өзімді. Ал Анико енді қай бағытта ән салмақ? Қазақ эстрадасы Қазақстанда өзіміз жай ғана аз ғана бір 17-18 миллионбыз, өзінше бөлсеміз сол эстрадада. Ол дұрыс емес деп ойлаймын. Кю-поп па, поп па, той ма, жалпы эстрада бізде кішкентай, барлығы өзінше бөлініп алған. Ол менің ойымша ол дұрыс емес. Барлығымыз бірге болу керекпіз. Барлығымыз бір өнерге жұмыс жасаймыз, Қазақстанның өнерін дамыту үшін жұмыс жасап жатырмыз. Сол үшін мен Аниконы тек қана кюпоп бағытта көрмеймін. Мен Аниконы жалпы Қазақстанның танымал әншісі ретінде, халықтың сүйіктісі ретінде ғана көремін. Негізінде нағыз өнер сүйетін, нағыз творческий адамдар, олар ешқашан бөлінбейді деп ойлаймын. Әрине, түбірі оңтүстік Кореядан бастау алған кей-поп музыка жанрының біздің елге кю-поп болып келгенін жақсы білеміз. Яғни, бұл атауды қазақ эстрадасына әкелген жаңа бақыт өкілдері екенін де ұмытпағанымыз жөн болар. Айгүл Есімбек, Айболат Шекебай, арнайы хедлайнер Уикенд үшін. Бүгінге айтар жаңалығымыз осы. Бағдарламамыздың сараптамалық сюжеттерін YouTube-тан көріп біле аласыз. Хедлайнер Уикенд келесі аптаға дейін қоштасады. Амандықпен жүздескенше.